Өмірде батырлыққа, ерлікке қай кезде де орын бар. Мәселен, ғұмырының 30 жылдан астам уақытын өртпен қарсы күреске арнаған Тараздық құтқарушы Бекмұрат Сырабалдиев 40-қа жуық жанның өміріне араша болды. Ол байзақтағы жарылыстың зардабын жоюға қатысқандардың бірі. Сонымен қоса Сүңгір Айдос Әбілда да ажалға араша түсіп көптеген адамның өмірін сақтап қалған. Жұртшылықтың жүрегіне жылу ұялатқан бұл видео Мақтаралдағы су тасқыны кезінде түсірілген. Су ортасында қалған итті Айдос Әбілда құтқарған еді. Ол кезде жамбылдық құтқарушылар апаттың салдарын жою үшін Түркістан облысына көмекке барған болатын. Ал мына бейне бір апта бұрын Таразда түсірілген. Мұнда Айдос -30 градус аязда мұз құрсауында қалып қойған аққуды құтқарды. Осылайша сүңгуір жануарлардың жанашырына айналып отыр. Сүңгуірдің киімі арқылы мұзға түсіп, мұзды ойып Аққуды өзінің тобына қостық. Сол жерде жетілдер өзі тұрғындар видеоға түсіріп желіге таратып жіберді. Табиғаттың егесі адам болғандықтан табиғатта не бар, жануар бар, адам бар, соның бәрі құтқарушы болғаннан кейін тірі жанның бәріне көмектесу біздің борышымыз. Ал Бекмұрат Сұрабалдиевтің қызыл жалынмен арбалысып жүргеніне биыл 31 жыл болды. Ол бала кезінен өрт сөндіруші болуды армандаған. Бастапқыда құтқарған адамдарды санап біліп жүрсем, қазір санынан шатасамын дейді. Мәселен, өткен айда ғана жалынның құрсауында қалған ана мен баланы ажалдан арашалап қалды. Барған кезде екі адам бас шығып, секіреп істеп тұрған кісілер сразу біз құтқармасақ, екі адам өледі. Сол уақыт ойнаған кезде оперативник кейін көтеріліп, бірінші шешесін алып шықтым. Ол кезде уже обратный тяга деген болады. От өршіп уже коридорда жүрді. Екінші баласын алып шыққан кезде сол артында үшінші степени ожог алдым. Сонымен баласында құтқардым. Қазір екеуі аман есен. Бекмұрат Сұрабалдиевтің 50-ден аса шәкірті бар. Бүгінде олардың 30% офицерлік шен алса, кейбірі басшылық құрамға дейін өскен. Жасының үлкендігіне, жаңа зейнет жасына жақындағанына қарамастан, бұл кісі топты бастап, бөлімшені бастап, неше түрлі қиындықтар туындаған жаңағы өрттерде өзі бастап бірінші кіріп өрттерді сөндіреді. Оны көрген жастар бойына батылдық алып, қызметтерін өте жақсы атқарады. Облыста төтенше жағдай туындай қалса, техникалар мен құтқарушылар сақадай сай. Мәселен, мына триколатты жол талғамайтын көлік тауда да, суда да кез келген жерде жүре береді. Құтқарушылардың сөзінше өткен жолғы төтенше жағдай кезінде осы техникалардың арқасында қар құрсауында қалған бірнеше мыңдаған жолаушы құтқарылды. Өңірде 900-ден астам құтқарушы бар. Олар өзгенің өміріне араша түсу үшін өз жандарын қатерге тігуге әзір. Мәселен, байзақтағы әскери қойма жарылып, ер басына күн туған шақта 15 құтқарушы жан тапсырған еді. Мына жігіттер байзақ жарылыста бірінші барды, жандарын беріп, өзінен анттан адал болды. Нағыз батырлар осы жігіттер осы. Мерейбай Тимур Сейілхан, Елдар Байділда, 24 KZ.